Жаңа жылдан бастап Қазпошта қызметіне бірқатар өзгерістер енгізіледі. Бұл негізінен жеке тұлғалардың сәлемдемелері мен хат-хабарларына байланысты. Заңға сәйкес енді жеке тұлғалардың барлық сәлемдемелері ашық түрде қабылданады. 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап пошта операторлары жеке тұлғалардың тіркелетін пошта жөнелтілімдерін ашық күйінде қабылдайды. Бұл 2016 жылы қабылданған пошта туралы заңға сәйкес жүзеге асырылады. Заңда өзгертулер енгізгеннен кейін осы заңды біз қолдануымыз керек. Сондықтан барлық жерлерде біз айтып жатырмыз, жазып жатырмыз. 1-ші қаңтардан бастап осындай өзгерістер болатынын. Сонымен қатар поштамат арқылы хат-хабар жолдау тоқтатылады. Жабық сәлемдемелерді тексеру мүмкіндігі болмағандықтан олардың ішінде тыйым салынған заттар болуы мүмкін. Сондықтан енді бұл қызмет түрі пошта бөлімшелері арқылы жүргізіледі. Алайда сізге жіберілген сәлемдемелерді бұрынғыдай поштамат арқылы қабылдай аласыз. Жеке тұлғалардан неге ашық түрінде қабылдануы? Өйткені біз пошта торап арқылы көптеген жөнелтімдер жіберіледі. Кибер жөнелтімдерден заңға қарсы келетін заттарды жібермеу туралы көп іс-қимылдар жасалып жатыр. Бұл барлық сәлемдемелерге хаттарға қатынасты болады. Бір күнде Қазпошта арқылы 40 мыңға жуық хат пен 20 мың сәлемдеме жіберіледі. Ал осы хат хабарларды ашық түрде қабылдау пошта қызметін пайдаланушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қажет. Сондай-ақ мұндай шаралар тыйым салынған заттардың тасымалына тосқауыл болады. Қорған Төреқожа, Ғазиза Мұхамеджанова, Ержан Рахманбердиев, Хабар 24, Астана.